маңғыстау қойнауы сырға тола қасиетті мекен. Бұл өңір тарихи мәдени орындарымен, табиғи ландшафтарымен, атадан балаға мұраға қалатын берік дәстүрімен ерекшеленеді. Маңғыстау даласында ерте заманғы ескерткіштер, құлпытастар, көне нысандар көп. Соның ішінде Бекет ата тарихи мәдени ескерткіші айрықша маңызға ие. Маңғыстаудың маңғаз даласына жолы түскен жан Бекет ата басына барып зиярат етуді парыз санайды. Мұндағы жерасты мешіті келушілерге өзгеше әсер сыйлайды. Бекет атаны шапағат дәулеті деп айтылады. Жаныңа дауа іздесең, жаныңа шипа іздесең, ол кісі өзінің шапағатын тигізеді. Оның бір өзіндік тылсым ерекше қасиеттері бар. Өзің жаңа мешітке кірген уақытта, ода ешқандай жаңағыдай жер, онда ешқандай ондай не байқалмайды. Өте керемет, акустикасы өте керемет мақсат салынған. Маңғыстау өлкесі аспан астындағы мұражай деп айтылады. Біздің Маңғыстау өлкесінде 11 мыңнан астам тарихи мәдени ескерткіштер мемлекет қорғауында. Маңғыстау киелі өлке. Бекет ата мешіті тұрған аумақтың табиғаты да өзгеше. Жаңбыр мен жел мүжіген жартастар, әппақ тастар, ақ боржондар. Осынау ғажайыпқа қарап тұрып, ерте заманда бұл аумақты алып теңіз басып жатты деген аңыздың бекерге айтылмағанын ұққандай боласың. Киіз үйдің көлеміне ұқсас жер асты мешітінің іші бір-біріне жалғасқан бірнеше бөлмеден тұрады. Бекет атаның мешіттерін қарап отырсаңыз, ол өлкеміздегі басқа Шолпан ата сияқты, Шақпақ ата сияқты, Масат ата сияқты, басқа да нелер сияқты төрт қырлы емес. Ол киіз үй пішіндес. Ол нені көрсетеді? Бұл Бекет ата өзінің қанындағы сақ кезінен келе жатқан, киіз үйді ойлап тапқан сақтың қаны бар екендігін көрсеткен, бізге жолдаған сәлемі деп біз оны түсінуіміз керек. Бұл жер еліміздегі ең ірі зияраттық туризм нүктесі болып саналады. Былтыр мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Маңғыстау облысына жұмыс сапары барысында жұртшылық өкілдерімен кездесіп, өңірдің экономикасын дамытуда туризм саласына басымдық берудің маңыздылығын айтты. Нельзя жить и надеяться только на нефтяную отрасль. В современном мире это попросту нерационально. Привлекательным инвестиционным потенциалом обладают наши свободные экономические зоны, в частности, свободная экономическая зона Морпорт Актау. Большие перспективы перед страной открывает также развитие туризма, где Маңғыстау обладает рядом серьезных преимуществ. Биыл Маңғыстау туризмі үшін табысты жыл болды. Пандемия жағдайына қарамастан, алғашқы жарты жылдың өзінде өңірдің туризм саласына 68 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл тұрғыда туристік әрі тарихи нысанның бірі Бекет ата ескерткішінің маңызы жоғары. Бекет ата Мырзағалиұлы 1750-1813 жылдары өмір сүрген. Маңғыстаудан Хиуадағы сол кездегі ең әйгілі медресенің біріне барып, Бақыржан ғұламадан дәріс алады. Білімдар баба діни оқудан бөлек физика, математика, астрономия заңдылықтарын жақсы білген десе. Ол жерде ғылым
күні кешеге дейін әуелде Александр Қосмейізді Зұлқарнайынның кезінен қалған эллиндік ілім тараған жер болатын. Ол жерден Бирунидің шығуы, алгебраны өз атына енгізген, алгоритмді өз атына енгізген Әл-Хорезмидің шығуы, медицинаны өз атына енгірген Ибн Синаның шығуы, кейіннен біздің Қыпшақ бабамыз Ұлықбектің шығуы, ол тегіннен тегін емес. Оның ар жағында эллиндік, гректік ілім жатыр. Бекет ата сол ілімменен сусындаған адам. Аңызбен астасқан Маңғыстау жеріндегі айтып тауыса алмас Бекет ата мұрасының бір парасы осындай. Әулие, ағартушы, әрі сәулетші Пір Бекеттің есімі ертеңгі ұрпақ жадында мәңгі сақталып қала бермек.